сәлеметсіздер ме, тігінші қадымдар. Бүгін дәл осы көйлекті тігетін боламыз. Ол үшін видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге бұл көйлекті үшін 1 метр мата жеткілікті. Осылай қиып аламыз. Енді алдына осылай екі тігіс жүргізетін боламыз. Ол үшін матамызды екі сызық түсіріп үтіктеп алдым. Бір-біріне қарап тұру керек. Бір жағын осылай үтіктедім. Екі жағында осылай үтіктеп шығасыздар. Енді осыған тігіс жүргізетін боламыз. 1 сантиметр тігіс жүргіземіз. Қыздар, енді иығын қосатын боламыз. Иығын екі боковой шовтарын қосатын боламыз. Қыздар, болдық. Иығын боковой шовтар қос болдық. Алдыңғы жүргізген сызықтарымыз бір-біріне қарап тұр міне. Етегіне осылай алды сияқты қылып 2 сантиметрді тігіс жүргізіп алдым. Етегін тігіп алдым. Бірме жасадым беліне. Енді осы қарақты қосамыз. Тігіп болды. Қолдарын бір-біріне осылай біріктіріп тігіп аламыз. Иықтарына да осылай 0,5 сантиметр тігіс жүргіземіз. Бірме жасау үшін қолы
көлікке жақсы орналасу үшін. Қыздар осылай, инемен қадап, қолдарым бір-біріне біріктіріп алдым, осыны тігіп аламыз енді. Қыздар қолдарын қосып, біріктіріп алдық. Енді жағасын жасаймыз. Ол үшін көйлекті осылай бір-біріне қосып қоямыз. Ағматаға қойып, сызып аламыз жағасын. Барлығын осылай бормен немесе сабымен сызып шықтық. Қырқып алдым. Флизелін жабыстырдым бір-біріне. Бір-біріне осылай қоямыз. Флизелін жақтарын сыртына қаратып, екі жағын тігіп аламыз. Тігіп болдым. Осы тігіске 1 мм, 2 мм қалдырып, тігісті сөгіп жібермей, қашымен қырқып шығасыздар. Өте мұқият болыңыздар бұл жерде. Оң жағына қаратасыздар. Жақсылап, сонан соң үтіктеп алыңыздар. Қырқып, түктеп болдық. Осылай инемен қадап шықтым барлығын. Енді тігіске 1 сантиметр қалдырып, тігіп шығамыз. Сонан соң касая бейкамен немесе аберлокпен өңдесеңіздер болады. Қыздар барлығын тігіп өңдеп шықтым. Арқасын осылай бір-біріне 1 сантиметр қалдырып, тігіп шықтым. Тіккен жерімізді осылай түктейміз. Ашып, бұл жерге қазір арқасына замок саламыз. Осылай жақсылап үтіктеп алыңыздар. Екі жағына қаратып, замокты қоямыз. Инемен орналастырып аламыз жақсылап. Осылай инемен барлығын қадап шыққан соң, қолмен көктеп шығасыздар. Инелерді алып тастап,
оң жағына қаратып, жаңа 1 сантиметр тіккен жерімізді замок біткен жерге дейін ашып шығамыз. Тігістерін ашып шығамыз. Замок тігетін арнайы лапка қойып аласыздар. Потайный замоктың. Сонымен барлығын, арқаларын, замоктарын біріктіріп шығасыздар. Міне қыздар, замогын әдемілеп тігіп шықтық. Замогы осылай шықты. Өте әдем болды. Осымен көйлегімізді аяқтадық. Сіздер де осылай сіңілдеріңізге, қыздарыңызға тігіп берсеңіздер болады. Видео ұнады деген ойдамын. Лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Міндетті түрде арнама тіркеліңіздер. Барлығыңызға рахмет.